Биохим зауыты биыл іске қосылады. Бұл жөнде солтүстік Қазақстан облысының әкімі Ерік Султанов айтты. Инвесторлары қайта-қайта ауысқан зауыттың тамырына қашан қан жүгірері белгісіз болып келеді. Облыс әкімінің айтуынша, қазіргі инвестор алдын ала ақшасын беріп қойған сенімді көрінеді. Самұрық-Қазына ұлттық компаниясы биохим зауытының мәселесін инвестициялық комитет қарауына ұзатпай ұсынса, осы жылдың соңына қарай іске қосылуы тиіс. Бес жылдан бері тоқтап тұрған кәсіпорын нарыққа келсе, тұрақты 450 жұмыс орны пайда болады. Аталмыш кешен отандық мұнай өңдеу зауыттары үшін биоэнтол шығаруды көздеп отыр. Сонымен қатар ілеспе 7-8 өнім шығаруды да жоспарда бар. Осылайша биохим сұранысқа ие өнеркәсіпке айналмақ. Әйтсе де солтүстік Қазақстанда бәсекелестік пен сұраныс тек биохимия саласымен шектелмейді. Онда өңірге тән емес басқа да зауыттар жұмысын бастағалы тұр. Мәселен, балық, ас тұзы және қант қызылшасын өңдейтін кәсіпорындар. Олар ашылса, жергілікті жердегі бағаны тұрақтандыруға септігін тигізері деген үміт бар. В этом году мы намерены такой завод запустить. Биыл қант өңдейтін зауытты іске қоспақ ойымыз бар. Зауыт жұмысын бастаса, облыс бойынша қанттың бағасы тұрақты әрі төмен болады. Солтүстік Қазақстан өмірлік маңызы бар 33 азық-түліктің бәрін өзінде шығарады дей беріңіз.